Kıymetli studentler, bugünkü ders tağırbı kurs çıkışımız және onun dayındau. Ders boyunca karastırılatın негізгі сұрақтар, kurs çıkışımız туралы негізгі түсініктер, kurs çıkışımız құрылымы және орындау қадамдары, мәтінді дайындау және талаптары, kurs çıkışımızды рәсімдеу, kurs çıkışımızды қорғауға дайындау. Курстарымыз белгілі бір пәндер бойынша дайындалады. Сондықтан да оның курстарымыз деп аталу себебі. Курстарымыз студенттердің шығармашылық қабілеттерін танытады. Педагогикалық ойлауын дамытып, ғылыми зерттеу дағдыларын қалыптастырады. Курстарымыздың мақсаты студенттердің логикалық ойлау, шығармашылық қабілеттерінің оқу тәрбие үдерісіндегі дағдысын ғылыми зерттеу шеберлігінің деңгейін теорияны практикамен ұштастыра білу мүмкіндігін практикада қолданып қалыптастыру. Яғни пән бойынша курстық жұмыс жазған кезде кейбір тақырыптарды тереңірек меңгеріп, сол бойынша студенттің өз бетінше жұмыс жасауына мүмкіндік береді. Дружинин курстық жұмыстың орындалуына мынадай талаптар қояды. Курстық жұмыс жоғары теориялық дәрежеде орындалу керек. Курстық жұмыс зерттеушілік сипатта болуы тиіс. Курстық жұмыста талқыланатын мәселелер теориялық және ғылыми негізделген, оның тұжырымдары қазіргі IT саласының даму деңгейлеріне сәйкес болу керек. Курстық жұмыстың мазмұны құрылымы логикалық жағынан жүйелі болуға тиіс. Сонымен қатар курстық жұмыстың өзінің мақсаты болады. Ол мамандық бойынша теориялық білімді тереңдету, жүйелеу және бекіту, нақты зерттеулер кезінде қолдана білу, ғылыми оның ішінде сынды пікірлерді дамыту, кәсіптік міндеттерді шешу үшін теориялық білімді шығармашылық қолдана білуді меңгеру, өзіндік жұмыстарды жүргізу тәжірибесін алу және курстық жұмыс мәселесін шешу кезінде зерттеу әдістемелерін меңгеру. Студенттің кәсіп саладағы өзіндік жұмысты жүргізуге дайындық деңгейін анықтау және болашақ мамандардың ғылыми зерттеу жұмыстарына деген қызығушылығын арттыру. Курстық жобаны жазу процесінде мына міндеттер шешіледі. Зерттеу тақырыбын таңдау, әдеби көздермен, анықтамалық нормативтік материалдармен жұмыс жасау, жалпы материалдарды жүйелеп ғылыми негізделген нәтижелермен іс-әрекеттермен байланыстыра білу және бұл жұмыстың қағаз түрінде, яғни мәтін түрінде дайындалуы. Жоғарыда атап өткендей, курстық жұмыс деп аталуы оқытудың белгілі бір курсына сәйкес пәндердің жазылуына байланысты. Белгілі пәндермен жазылғанмен студенттер өздерінің дағдыларын, жауап білімдерін пайдаланды. Курстық жұмыстың тақырыптары Сұлтанның оқу бағдарламасына сәйкес анықталады. Енді жазу кезеңдеріне тоқталатын болсақ, тақырыпты таңдау, тақырып бойынша жұмыс жоспарын құру, бұл курстық жұмыстың мақсат міндет объектісін пәнін анықтау, ғылыми зерттеу әдістерін таңдау, зерттеу тақырыбы бойынша курстық жұмыстағы ғылыми әдебиетті зерделеу, оның талдау мәселесін анықтау, зерттеу үрдісін жалпылау. Ал құрылымына тоқталатын болсақ, кіріспе негізгі бөлім қорытынды, қолданылған әдебиеттер тізімі және қосымша қолданылған қосымшалар мен көрсеткіштер көрсетіледі.
Курстук жумуштагы адамдар саны 5-12 болуп турат. Жана соңку 5-10 жылдыкта көрсөтүлгөн жаңы жумуштар болуп турат. Энди курстук жумуштун мазмунуна толук токтолатын болсок, такырыптын көкейтүүлүгү, жана өзектүүлүгү, такырыпка сейкес мазмундун болуу, kullanılan materyalin dostluğu ve top boluğu, talapka sekiz arasındaydı bu. Kostu ucumuz metninde ne gizli huylarda, kodunlarda, tüzümlerde kusetleri bilim, bayanda bir stili, yani citatıların dayıp gözlerin masayka sekiz kullanılığı, sonuna kadar yazıdın gramatikal salatılığı. Şimdi osu da jogorda aytılgan негизги талаптарга сәйкес мына көрсөтүлгөн тақырыптарга курстук жумуштун жоспарын дайындап, өзүндүк жумушу осы аптанын тапшырмасы болуп эсептелет. Кызларыңа рахмет. Дәрс аяқталды.